Маған похуй. Е, қалай похуй саған? Сен қатын байыңның ажасын. Дұрыс істеген екен. Байың сені тастап кеткені дұрыс болған екен. Жақсы қатыннан бай кетпейді. Ах, сучка, көрсетемін мен саған қазір. Қатын дейсің. Орныңа қоямын. Қыздар, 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 қойыңдар, қойыңдар, ұрнай жібер, ұрнай жібер деймін, ұрнай жібер, жібер оны да, жібер, жібер деймін, жібер қолыңды, Өлтірем. Қолыңды так, Әсел, қолыңды так, Әсел, қолыңды так, ай, қойыңдар дедің ғой. Не болды оншама? Кетші бар ағай. Сазайыңды тартасың, қайтарасың. Сен де ашуланба. Оңай болды. Әкел темекі маған. Шек темекі. Болған жоқ. Не болды сонымен? Сен де қызық сұрақ қояды екенсің. Не болған несі? Қаншама елдің ақшасын бәрін алып алды. Оны екі есе келіп менен алып кетеді екен. Оның бәрін орнына кім қойды ол ақшаны? Әлде сен өзің қойып бересің ба? Әрине жоқ. Ендеше Маған оны не керек? сазайын тартып тұрып ақшасы қайтаратын болды. Жұмыста жақсылап тұрып жұмысын атқаратын болды, көресің. Түсіндім. Шекші, ашуын басшы. Ашуым барлық ақшаны қайтарғаннан кейін ғана басады. Соны біліп қой. Түсінікті.